Бакуде отқа оранған тұрғын үйге байланысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Полиция ғимаратта жөндеу жұмыстарын жасаған компанияның басшысын ұстады. Құқық қорғау органы қызметкерлерінің айтуынша, тұрғын үйдің сыртын әрлеу кезінде Global Construction компаниясы сапасыз құрылыс материалдарын қолданған деген болжам бар. Айта кетейік, күні кеше Бакуде 16 қабатты тұрғын үйден өрт шықты. Қызыл жалын бірнеше секундтың ішінде бүкіл ғимаратқа тарап кетті. Апаттан 16 адам қаза тапқан, марқұм болғандардың екеуі балалар. Тұрғындардың дені түтіннен уланып қайтыс болған.